Еламан Қойшыбаев Атырау қаласында өткен Қазақстан чемпионатында бірінші орынды иеленіп, спорттық карьерасында жаңа сатыға көтерілген спортшы. Ол 2005 жылдан бері самбо үйірмесіне қатысып, татамиде Ақтөбе намысын қорғап жүр. Спортқа жай ғана қызығушылық танытып, хоббиге айналдырмады. Кәсіби самбошы болуды қалап, Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінің дене шынықтыру факультетіне оқуға түсті. Бүгінде 3-ші курс студенті самбодан өзге дзюдо, қазақ күресімен де айналысады. Қазақстан чемпионатының жеңімпазы уақыт оздырмай күзде өтетін әлем чемпионатына дайындықты бүгіннен бастады. 4 белдесу өткіздім. Ақтайқасқа дейін таза жеңіспе жеттім. Сосын финалда жаңа өте тәжірибелі балуан қызылордалық Батыр Мұқатаев деген Азия чемпионы. Сол баламен күресіп 6-3 есебімен ұттым. Осы жарысқа дейін жарыс дайындығымыз өте жоғары болды. Оған дейін Рязан қаласында оқу жаттығу жиынына бардық, Ақтөбе облысы болып. Бұл қазақ жігіттері Атырау қаласында наурыздың 4-ті мен 6-сы аралығында өткен ел чемпионатында жеңіске жетті. Бірінші орында 62 келі салмақта Есет Қуанов пен 82 келі салмақтағы Еламан Қойшыбаев иеленсе, 100 келі салмақта Шыңғыс Шоқпытов қола медальді жеңіп алды. Ал салмағы 100 келіден жоғары самбошы Нұржан Бегарстанов 3-ші орыннан көрінді. Осылайша ақтөбелік самбошылар ерлер арасындағы командалық есеп бойынша 1-ші орынды жеңіп алды. Бұл өңір спортшыларының 16 жылда қол жеткізген ең жоғарғы жетістігі. Бұл балалар ертең мына майда өтетін Түркімен елінде өтетін, Ашхабад қаласында өтетін Азия чемпионатында 2-ші орын алған балдар барады. 2-ші орын алған Шоқпытов Шыңғыс балады. Ал ноябрьде өтеді, Софияда, Болгарияда өтеді әлем чемпионаты. Онда 62 килограмм салмақта Қуанов Есет, 82 килограмм салмақта Қойшыбай Еламан барады. Ал Жұлдыз Әбдіғалиева, Бақыт Қосақбаева, Әйгерім Байжан 3-ші орынды иеленді. Жоғары санаттағы жастар спорт мектебінде 70 самбошы жаттығады. Алтынай Саңдықова, Жаслан Жұбай, Тәулік.